40-50 қос бір жерден қайтқан екен керуендер. Мал айдап барып әр елден сауда қылып жүргендер. Алтын артқан бір есек соларменен келеді. Ол жай жүрсе, жұрт та жай, ол желсе, жұрт желеді. Тамам қостының байлары маңайынан кетпейді. Қошемет қылып бәрлері шомын да жөндеп ерттейді. Ортаға алып әлгіні бәрі бірдей сыйлайды. Бірі сүйіп құлақтан, бірі жүнін сипайды. Сылап, сипап, қадірлеп, беретұғын жем де артық. Есер шіркін есіріп, болып алды тым тантық. Көш бойы жұрт қасында, өзгеменен жұмыс жоқ. Атты теуіп, адамды тістесе де сөгіс жоқ. Құдай аман сақта, деп жарда суда бата алған. Еркелетіп ат қойып, Жапарқұл мырза аталған. Алтын үсте жүргенде сол қадірмен көп жүрген. Өз ойында көк есек, өзгеше тудым деп жүрген. Алтынды бір күн бай алды. Есектен жұрт та түңілді. Жапарқұл аты жоғалды, боқтасуға жегілді. Қарасаңшы бойына, ұзын құлақ қалпын ғой, жұрт ергені соңына үстіндегі алтын ғой.